Гуманитарлық көмек жиналып, таратылатын жаңа орын ашылды. Табиғи апаттан зардап шеккен теріскейліктер азық-түлік пен тұрмысқа қажетті зат алу үшін Қарасай стадионына да баралады. Бүгін мұнда Ойқала ауданының тұрғындарына жәрдемдесу жоспарланған. Не бросили в этой беде. Спасибо. Назарсыз қалдырмай жатқандарына алғысым шексіз. Бұл осымен алып жатқан екінші көмек. Үйімді шатырына дейін су басып кетті. Қазір туысқанымның үйінде тұрып жатырмын. Қазір мұндағы жұмыс қарбалас, іске 30-дан астам адам жұмылдырылған, арасында спортшылар, аманаттықтар мен ерікті жастар бар. Жұмыстың бас сағасында туризм және спорт вице-министрі Серік Жарасбаев та жүр. Солтүстіктің тумасы жерлестерін қолдап жәрдемдесу мақсатында келіп отыр. Бізді туризм және спорт министрлігі сыртта қалмай, осы жұмысқа өзіміздің атсалысып жатырмыз. Қазіргі уақытта негізгі осы Солтүстік Қазақстан облысында 300-дай спортшыларымыз, спорт ұйымдарының басшылары бәрі атсалысып осы жұмысқа өз үлесін қосып жатыр. Қазіргі уақытта бізде осы гуманитарлық келген жәрдем таратып жатырмыз. Әрине біздің де спорт нысандары осы жұмысқа да кірісіп жатыр. Әсіресе міне Қарасай стадионы жұмысшыларды, оның да объектілерді нетіп жатыр, өз жәрдемін беріп жатыр. Зардап шегушілерге қос қаптама азық-түлікпен бір гигиеналық зат салынған нәшіктен беріледі. Мұндағы іс тиімді ұйымдастырылған. На семью примерно на 5 дней. Мұнда бір отбасыға 5 күнге жететіндей азық қоры салынған. Түсініспеушілік туындамас үшін тұрғындарды арнайы тізім бойынша қабылдап, берілетін дүниені қолдарына табыстаймыз. Әуелі көмек көрсетілетін ықшам ауданды белгілейміз, сосын көшелер ретінде құрамыз. Солай жеңіл болады. Бүгінде табиғи апаттан зардап шеккен 300 тұрғынға гуманитарлық көмек көрсетіледі. Белсенділер бүгін бүкіл Ойқала ықшамауданының тұрғындарын қамтып үлгеруге тырысады. Кейін судан залал келген өзге аумақ азаматтарын шақырады. Ақжүз, Мұқатай, Шерназиманов, МТРК.